қазір сендерге задание, в общем сендер оны білесіңдер деген ойдамын. И давайте біздер сол заданиені бастаймыз. 1, 2, 3. Бүгінгі видеоның спонсоры BigsBet компаниясы. Спортқа немесе киберспортқа тігетіндер болса, комментарияда менің арнайы ссылкам бар. Сол ссылкаға кіріп регистрация жасасаңдар, сіздерге алғашқы депозитке 25 рублей бонус береді. Промокод Рома. Туф, етім деген кәдімгідей әдемі пісіп жатыр ғой, тезес піссе екен. Ема, мына жетінде бар ғой. Бәріне сәлем достар, бүгінгі де қош келдіңдер. Сіздерге бір Рамазан. Бүгін біздер Крэмпа Намальск серверіне ойнауға жасартып боламыз. И мен дәл қазір өзімнің үйімдемін. Мінекей, мына жерде менің кухням, мен яқта ет пісіріп жатырмын, короче. Сіздерге кішкентай рум тұр көрсетіп кетейін. Яқта зал, мына жақта бізде туалет. И мына жақта мен ұйықтаймын, ол жақта менің төсектерім. И достар, бос серверге кірем деушілер болса, барлықтарың кіріп кетіндер. Описанияда осы ойынды қалай скачать ету керектігі барлығы жазылған, және менің промокодым бар. В общем, достар, осы ойынды сіздер слабый компьютерге, слабый ноутбуктерге жаза аласыздар. Чатқа сіздер мину деп жазасыздар, одан кейін яқта промокодты басып, и осы жерге сіздер Рома деп жазып, поддержить дегенді бассаңдар, сол кезде сіздерде промокод активтеледі, и сіздерге ақша беретін болады осы ойында. Мен Намальск деген сервердің Посейдон деген екінші серверінде ойнаймын. Ал енді достар, біздер осы ГТА-дағы өмірімізді жалғастыратын боламыз. Так, етім пісе берсін, ал мен болса далада не болып жатқанын біліп қайтайын, таза ауа жұтып дегендей. И давайте кеттік. Так, неғата біздің соседтер ешкім жоқ па екен? О, мыналар кімдер? Хей, че там, қалайсыңдар? Жақсы, жақсы, өзім. Сендер кімсіңдер? Біз ба? Сол Қазақстаннан келіп жүрміз, осы Россияда жұмыс жоқ. Не үшін келдіңдер жалпы? Өзің қайдан боласың? Мен осы үйде тұрамын. Не істеп тұрсыңдар менің қасымда? Келгенбіз ба? Жұмыс істейміз деп келгенбіз. Жұмыс жоқ, ешқандай. Қазақстанда жұмыс жоқ, и Россияға келдіңдер ма жұмыс іздеп? Иә. Дұрыс, дұрыс. Е, неге грузчикке жұмыс істемейсіңдер ма? Грузчик жұмыс бар, мусорщик бар. Ондай жұмыстар керек емес қой. Түрлеріне қарасам өздерің бір бомж сияқтысыңдар ғой, киімің кір-кір ғой сенің. Иә, сол там орыстар андай мындай бай орыстар. Че там, жігітте таныспадық па, аттарың кім болады? Баха. Сен ше? Шина. Че там, қаяқтан келдіңдер? Қазақстаннан. Қай қаладан боласыздар Қазақстаннан? Семей, Семей. Семей? Сен ше? Шымкент. Шымкент дейсің ғой. Так, жігіттер енді сендерге қалай көмектессем екен, а? Жалпы негізі мен полицейскиймін өзім. Полицейскийдің заңымын ғой беріші. Сендер полицияға негізі алуға болады, бірақ та сендерде ешқандай стаж, в общем, дым оқу оқымағансыңдар. Жоқ, Қазақстанда оқығанбыз ғой біз. Мынаяққа келіп сол дипломмен жұмыс істейміз ба дегенбіз ғой. Нормально жұмыс жоқ. Ақша бар ма өзі? Ақшамен кіргізеді бізде нетсе. Ақша жоқ болып тұр ғой сол. Емай, ондай қиын болатын сияқты ғой. Так, неше бала алып келдіңдер осы Россияға? Үш балалар, бір бала қазір сол келіп жатыр аэропорттан. А, аэропорттан енді келе жатыр ма осы Россияға? Иә, иә. Ол да сендер сияқты бомб жоқ жүреді дейсіңдер ғой енді. Че там, жігіттер қандан ашты ма? Иә, кішкене ашып қалды. Үйде ет пісіп жатқан, сол сендерге гамбургер жасап берейін ба сол еттен? Өте әдемі там тәтті болады, как дейтіндей. Үйге кіріңдер нетсе. Так, үйге кіргізейік мыналарды. Үйің базар жоқ екен. Че, тұрасыңдар ма менің үйімде? Рұқсат болса тұруға болады. Рұқсат байде орын бар сияқты вроде. Енді өзім мен мынаяқта ұйықтаймын. Мына диван жазсаңдар болады ма? Диван жазылады мына. Осы екі диван жазып ұйықтасаңдар болады. Жалпы екі диванға екі адам. Тағы да екі бала келді дедіңдер ма? Иә. Так, мынаяқта тағы да бір кухня. Отырып ұйықтай береді ғой. Кухняға, короче, андай жерге көрпе төсеп ұйықтасаңдар болады. Или ваннаға біреулерің жатасыңдар ма? Мынаяқта ванна бар, короче. Осының ішіне, короче, көрпені төсеп аласыңдар, смело жата бересіңдер. Туалетке отырмасаң болады ма? Все, все, болады ғой, отыра бер, отыра бер. Так, есігін жауып алса болды. Ей, жейсің ба тамақ? Так, давай, давай, все, етім пісті, мінекей етім. Так, етім піс қалыпты, все, уже пісті. Так, давайте сендерге гамбургер жасап жіберейін. Так, мынаяқта гамбургер беремін. Рахмет, рахмет, ё-моё. Так, передать и количество біреу. В общем, че, тәтті ма бургер? Қалай екен дәмі? Дерзкий екен, дерзкий екен. О, дерзкий, рахмет. Қарындарың тойды ма? Конечно, конечно. Тойса болды ғой. Все, кеттік онда. Мен қазір жұмысқа барамын өзім. Полицейскийге жұмыс істеймін, сол жақтың заңымын. Мен машинама отырыңдар, кеттік. Так, осы жаққа мен қазір карс деп жазамын. И осы жаққа өзімнің машинамды шығарамын. И мына жақта бізде у дома дегенді басамыз. Мына жақта қазір менің машинам шығады. Опа, мінекей. Ема, машинам түтіндеп жатыр ғой. Так, машинамды жөндеп жіберейін. Мерседеспен жүреді ғой балдар. Отырыңдар жігіттер, ұялмаңдар. Че там, қалай екен жалпы? Комфорт па? Дерзкий ғой мына машина. Жақсы, жақсы. Дерзкий ма? Алдыға отырмадыңдар ма біреуін? Давайте алдыға отырсыңдар. Давай, давай, отыр кел. Машина алдында отырған қалай екенін көріп жүр. Че там, қалай екен алды? Алды дерзкий екен, дерзкий. Комфорт па, комфорт. Жалпы, айдап көресіңдер ма? Айдап көріп кеттіңдер вообще машинаны, мерседеске отырып кеттіңдер? Жоқ, бізде пока права жоқ қой. А, права жоқ па? Права завод етпейсіңдер ма онда? Так, права жоқ болса қиын болады енді. Сендерге полицейскийден тем более қабылдамайды сияқты права жоқ болса. Сендер бүйтсеңдер сонда права тапсырсаңдаршы, қай праваға бар екен. Давай, давай. Так, машинамды оталдырайын. Так, GPS-тан біздер қазір автошколаға отметка береміз, и бізде автошкола. Так, бізде
автошкола мына жақта екен. И бізде давайте қазір автошколаға баратын боламыз. Машинамызды қыздырамыз, сөйтіп кеттік енді. Достар, видеоға сразу лайктарыңды басуды ұмытпаңдар. Давайте барлықтан лайктарыңды басып кетіңдер. Мен қазір мына балаларды осы автошколаға апарып, осы мыналарға права тапсыратын боламыз. Так, біздер автошколаға келдік. Мінекей, осы жаққа машинамызды қойып қояйық. Я все келдік, мына жаққа кіріңдер енді осы үйдің ішіне. И жақтан, короче, тапсырасыңдар ғой праваны. Так, мыналар мен барайын, әйтпесе қазір қиналып қалуым мүмкін. Мен де кезінде осы жаққа права тапсырған болатынмын. Басында осы жаққа бомжып келген кезде. Так, мына жаққа барайық, бізде водительский права 5000 рублей дейді ғой. Что там, ақшаларың жоқ па? 5000 рублей не жаққа барамын? Давай, берейін саған ақша. Что там, жігіттер, болдыңдар ма? Я болдық. Все, кеттік машинаға отырыңдар енді. Біздер қазір полицейский участкіге барамыз. Все, права болса болды, главный бар ғой негізі. Так, машинаға оталдырамыз. Все, кеттік енді полицейский участкіге барамыз да, мыналарды полицияға қабылдап, бір рангтарын беріп жіберіп, патрульге шықпаймыз да қазақтар болып. Все, бізде полицейский участкіге келдік. Мен даже красныйдан өтіп, достар, қандай штраф алып кеттім. Так, машинамызды осы жаққа бізде парковать етіп қоямыз и машинамызды құлттаймыз. Все, кеттік жігіттер, мына жаққа. Ішке кіріңдер. Мынау кім? Осы ма? Біздің бала ғой. Алмас па, атын алмас па? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Шотам, сенде не болғың келе ма, полицейский? Іздеп жұмыс жасап. Так, мына балаларды енді қазір біздер қабылдайық. Мына жақта мен өзімнің официальный киімімді киіп алайын. Так, осы жақтан біздер стандартный форма. Яққа кіруге ма, жігіттер мына жаққа только полицейскийлер ғана кіре алады. Так, дубинканы алып алайық. Если қазір бірәсе деп жатса, сабаймыз ғой мына балаларды. Так, все. Конечно болады ғой. Шеккің келіп тұр ма? Қақысып бара жатыр. Анау дейтін кәдімгідей шылым шекіп тұр ғой. Мынаны қарасай, стенаға жабысып тұр, шылым шегіп жатыр. Шек болсын, ошым келесің ғой ма? Біз аяқта бөлмеде аламыз, кабинетте. Так, мына аяқта менің кабинетім. Так, осы жақта мен қазір адамдарды қабылдаймын. Алдыңғы видеода айтқан болатын, мына жақта адамдарды қабылдаймын деп. Так, отырып жайғасып алыңдар енді, давайте. Ал жігіттер, жайғасып отырып алыпсыңдар, базар жоқ. Менің кабинетіме қош келдіңдер, қазір сіздерге оңай сұрақтарды қоятын боламын. Сол 3 сұраққа жауап берсіңдер, сіздерді полицейскийге қабылдайтын боламын. Ошым, давайте мен бірінші сұрағыма жауап беріңдер. Жасыл болған кезде не істеу керек машинамен жүрген кезде? Жүруге болады деген. Ал қызыл болса ше? Тоқтау керек. Все, правильно. Онда екінші сұрақ, если сендер полицейский болсаңдар, если сол адамнан оружие табасыңдар, не істейсіңдер? Адамды обыскать етесің, қарайсың, тексересің. Оружие нелегальный ма, соны қарайсың. Нелегальный болса адамды задержать етіп, номерін қарайсың оружияның. Кішкене болсын, опыт бар екен ғой, біледі екенсіңдер ғой. Так, онда дұрыс, үшінші сұрақ, ең соңғы сұрақ. Осыған жауап берсеңдер, сендерді қабылдайтын боламын. Так, сендер машинамен жүрген кезде қандай адамдарға штраф саласыңдар? Патрульде жүрген кезде. Қалай нарушать еткен кезде? Не істеп нарушать еткен кезде? Двойной сплошной деген сияқты қызылға өтіп кеткен кезде. ДТП болса ше? ДТП болса тоже оформлять етеміз. Қарайсың, ситуацияны сұрайсың адамдардан. Кім көрді, кім свидетель. Неправ болған адамды штраф саласың. Так, дұрыс. Дұрыс. Так, онда жігіттер, сендерге ең соңғы испытание. Ол бізде задание болады, сұрақ емес. Так, сыртқа шығайық жүріңдер. Тұр әкең, аузы үйінде жатсың ба? Жыныма тоқта. Так, артынан жүріңдер үшеуінде. Қазір сендерге бір жынды нәрсе көрсетемін. Так, примерно осы жақтан бастаймыз. Ана гаражға барыңдар, гаражға үшеуінде. Гаражға жапсыңдар барып тұрып. Так, жігіттер, мені есіп тұрсаңдар, есіп тұрсыңдар ма? Все, есіп тұрсаңдар болды. Қазір сендерге задание. Ошым, сендер оны білесіңдер деген ойдамын. И давайте біздер сол заданиені бастаймыз. 1, 2, 3. Отылдың. Бірінші емес, емайы. Болды, екеулеріңді атып тастадым мен сендерді. Примерно, сендер екеулеріңді ұру керек қой. Тоқтамайсыңдар ма? Тоқтау керек қой. Міне бақа құсақ тоқтамайсыңдар, басынан бар, жүріңдер ана жаққа. Жүгіруге болмайды, жай жүріңдер, жай жүріңдер. Игра кальмара. Осыдан өте алмай қалсаңдар, сендерді ЛСП-дағы қабылдамаймын. Так что давайте. Дұрыстап өтіңдер. Жүгірмеңдер, бір орында жаймен жүріңдер. Ал кеттік, қайттан басынан бастаймыз. Так, нормально. Все, Чина, сен шықтың. Болды, сені вообще қабылдамаймын мен енді. Құры кет бір. Жолама. Сен, короче, екі үйлерің қалдыр, басын басайсыңдар енді екеуін. Екеуін финалға шықтыңдар, давай. Енді Чинаны өлтірмей ақ қойды енді. Болды, мен просто оны қабылдамаймын и все. Так, бастаймыз, басын, кеттік ал. Сордылар. Мыналарын деген кәдімгідей игра кальмара ойнамаған адамдар ма, бірәсе ғой. Так, давайте онда басынан бастаймыз, кеттік ал. Кумаку чипи астанеда.
Все, Баха, сен шықтың. Сен де жарамайсың. Так, сен алмас, сен ғана қалдың. Если сен де өте алмасаң, біттің. Сен де несесің. Осыларың қатарына, осылармен кетесің, ошын. Бомж бол. Жұмыс қалмай мен сендерді. Ал, алмас, давай, саған сәттілік. О, сорлы, сорлы, алмас, сорлы десе. Сені ұса ұрғу керек қой сені. Болт, сенде қабылданбадың, үшеуінде қабылданбадыңдар. Сендер вообще жарамайсыңдар. Е, болмайды, конкретно ол. Сендер ойнап қашан үйренесіңдер, сол кезде бірақ келіңдер, яма өздері ойнаңдар. Короче, достар, видеоны аяқтаймыз. Осы үшеуін қабылдаған жоқпын мен, потому что енді үшеуі дұрыстап ойнай алмады, енді бұларға шанс жоқ десек те болады енді. Шанс бермейміз. До конца, до конца. Дұрыс қой, өзің айтасыңдар, вообще. Біз әлі байқайтын. Мен, байқап кеттіңдер, яма, әлі бомба жүріп жүретін сияқтысыңдар ғой. Мен ойымша. Достар, видеоны лайктарыңды басып, арнаға тіркеліңдер. Ошым, осы крэмпі себебіне кіруді ұмытпаңдар. Сіздермен болғанмен Рамазан және де 3 бомж. Ошым, келесі көріскенше, давайте, достар.